Сәлем, достар! Бүгін біз Гринди достар, достар, көргенде басыңдар. Бүгін біз, достар, мен сіздерге мына 1.7 деген версияда баг көрсетемін. Бүгін біз, достар, картинка жинаймыз. Мен сіздерге бір анандай баг көрсетемін, достар. Сол баг у нас картинкаларда жөндеймін, ана бір багты көрсетемін сіздерге, бір оңай баг. Қазір сіздерге қазір барып көрсетейік, достар. Қайта тамағын оңай аласыздар, оңай. Ол баг енді мен оны мен өзім ойлап таптым, достар. Ол баг істеледі деп ойдамыз. Қазір міне маған кіріп кетесіздер, достар. Енді осы багты көріңіздер. Міне, достар, осы багты кіріп кете аласыздар. Мынаны сындырмай-ақ ағашпен. Ал енді қайта бара кезде де, қайтар кезде де. Ал енді, достар, тамағын алайық та сол жақтан, достар. Міне, картинка, достар, картинка. Ал енді осы картинканы алу кетейік, достар. Ал осы енді картинка жөндеп ана көрейік, достар. Ал енді, достар, тез болайық енді. Кетіп қапты. Ал енді, достар, сол банк енді анау өбекшеге сол банк енді істесеңіздер болады. Ол қалай істеді деп ойламай қойыңыздар. Ол олай банк, достар. Енді, достар, ол банк өз өзіне істеліп кетеді, ол өзіне істеледі. Ол темір болады, ол кіріп болады, достар. Бәрі болады енді. Енді, достар, біз Гриниде ол қапқан болып қояды ғой, Грини тез қойды ғой қапқан. Қапқан тез. Ой, кәдімгі деп қойды. Өлең қатты. Кешірім сұраймын, достар, сіздерден. Өлең өте қатты. Қараңыздар, бірге жеттім. Тер көріп алып, достар, қайта. Достар, біз болып, достар, мен қорқамын осы өлеңді. Көрдіңіздер ме, достар? Қараңыздар, қазір көрмей тұрады ол. Мына жақта отырыңыздар. Ал тұрыңыздар. Көрдіңіздер ме, көріп қойды. Ай, достар, тез ойланып қойды. Бізге машинаға бару керек деп. Өлеңде сосын енді, әрине, сіздерге қатты өлеңдер. Гриниді алып тастау керек бізге. Достар, өлең қаяқтан шығып жатыр? Өзінен шыға береді. Алыста жүрсек те шығып отыр ғой, достар. Міне, достар, машина. Міне, міне, машинасы қып-қызыл болса, осындай болады. Бұл машинасы өзгерткен ғой, достар. Мына ашып көрейік. Көрсетейік. Ана ішіне отырып көрейік. Ал мына жерде душты бәрін өзгерткен сияқты. Міне, суындаттық. Болды, достар, Грей көріп қояды. Міне, достар, көрейін деп жүр ғой Грей. Қапан қойып қойыпты. Қапан қойып қойыпты. Грейді, Грейді білген ғой бізді анау. Қаяқтан өтетінімізді біледі. Сол өтетінімізді білген ғой, осы жақта баратынымызды білген ба бұл жерге. Сол содан енді Достар, картинка жөндейтін болсақ. Грей енді қапа қойып жатыр. Достар, енді атып тастайық Грейді енді, не үшін екенін білесіздер ма? Картинка оңай болу үшін. Тездетіп Грейді атып, анау не істеп бәрін де өріп алу керек, картинканы құрастырып алу керек тездетіп. Ал тез болайық. Білеппен ату керек Грейді, тез болсын. Ол ана коробка құлатты ғой. Білген болса коробка құлатты. Өле шығады енді. Абайлаңыздар, өле қатты шығады. Ал аттық, ал Грейді зат. Ал бізде картинка. Барып анау столға бару керек. Бізге бір жерге, бір стол жерге бару керек. Иә, достар. Ал ертең картинка бар, достар, мына жақта болу керек. Міне, міне, ойымша мына жақта болады. Жоқ та. Пультке сақталған. Өздеріңіз ойлаңызшы. Асыл қарайық. Асыл болу керек. Асыл мына жақта болып қалады шығар. Міне, болып қалды. Дәл айттым ғой, достар. Осы керекті картинка мына жақта да қарау керек. Міне, міне, мына жерде де. Жоқ, ол жағында емес, анау столда тұру керек. Жоқ қой, достар, бірде тұрушы еді, достар, бірде, алты, бірде. Қазір тұрмайтын болыпты. Басқа жерде де болады болыпты. Ал біз қаппаға түсіп алдық, түсіп қалдық. Қаппаға енді әдейі түспейміз, өзі түскізеді бізді. Мына картинкаларды құрастыра салып, бәрін табайық. Тездетіп табу керек бізге картинканы өзі. Ол қазір мына пультте шығар мүмкін. Бізді пультте енді ол өбекшеде, достар, өбекшеде. Өбекшектер өзі орнында тұр ғой, достар. Бағана сол багтан сіздерге әдейі көрсеттім. Сол баг ұнаса, лайктарыңызды басып отырыңыздар. Ал енді тез барамыз. Көмекшіге барып, тездеп пультке барайық. Ол қапаға түстік. А, қапаға түсті деп ғой. Қараңғы. Шыққан түстік, ал тағы да тиіспей деп жатыр. Тиіспей қалып, біз өзіміз өтіп кеттік. Ал это пульт болу керек. Пульт қаяқта, достар? Достар, қазір пультті де басқа жерге қойып қой. Майнадан қарау керек онда. Бізге майнада болу О, керек. катика. Е, міне катика. О, достар. Бағанадан бері таппай жатқан едік, үш адам болыпты ғой. Өледі. Сізге байқалап тұрған, байқалап тұрған шығар, өлені не үшін шығатынын білмеймін, достар. Өлені. Біреу ақ. Уф, достар, Бұл біреу. біреуі неде? Достар, соны тапқанда қосылады. Иә, достар, біз пультті таптық, пультті ашып қойдық еще. Бүгін біз катика таптық. Бүгін осы катиканы бізге анау не құрастыру керек қой, сонымен осыған құрастырайық. Міне, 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 Грей келіп қойған сияқты артымызда, артымызда шақырған, ойлап қойды Грей. Уже 2 минут бағана болып қойған негізі. Енді, достар, міне, осылай құрастырып қойыңыздар, өздеріңіз білетіндей осылай әдемі болу үшін құрастырыңыздар. Ал, достар, енді бүгін менің видеом менің бүгін видеом аяқталады, достар. Достар, мен бүгін видеомды аяқтайтын сияқтымын, достар. Лайк басып отырыңыздар. Каналға тіркеліңіздер, осы каналымызға. Осы Каналымызға осы бала баг ұнаса, лайктарыңызды басып, одан басыңыздар. Келесі келіскенше сау болыңыздар. Аман сау болыңыздар. Келесі келіскенше қос сау болыңыздар деймін сіздерге. Сау болыңыздар, лайк басып, каналға жазылыңыздар. Ал Біздің комментарийға жазып кетіңіздер. Сау болыңыздар.